Ассаламу алейкум, эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Бір ақынның сау болса тілмен жағы, мың адамның айтылар, мың мен зары. Басқа халықтардың тілге салатын салмағын, тілге салатын қазақ халық үшін айтыстың да, айтыскер ақынның да орны ерекше болса керек. Жетісу жерінен кешегі Жамбылдар мен Сүйінбайлар, Есенқұл мен Балғынбектерден кейін ерекше дүбірмен қосылып, бүгінде қазақ халқының мақтанышына айналған айтыскер ақын, дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Жандарбек Бұлғақов бүгін біздің студиямызда қонақта. Жандарбек бауырым, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Әр адамның бойында осы өзінің мамандығынан басқа бағындырсам, қол жеткізсем дейтін бір армандар болады. Енді Жандарбек Бұлғақов айтыскер болмағанда біз оны қай саладан көрген болар едік? Енді мен көзімді ашқалы осы айтыс өнерінің ордасында өстім ғой енді. Сондықтан басқа салаға бір айтарлықтай бір таңдау болған жоқ деп ойлаймын. Бірақ осы мектепті тәмамдайтын тұста осы бізде Алматы облысында Бекен Рима атындағы драма театры бар. Сол жердің әртістерімен өте біз тығыз қарым-қатынаста болдық. Жаңағы олар арнайы сабақтар берді, сахна тілі, сахнада өзін ұстау деген сияқты. Сол кезде осы театр саласына бір қызыққанмын. Сол азын-аулақ сабақ алғаным бар. Осы 11-ші сыныпты немесе 9-ші сыныпты бітіргеннен кейін Темірбек Жүргенов атындағы осы арнайы колледжге барып, осы актерлік сала бойынша оқуға түсемін деп ойлағанмын. Бірақ ол арманым көпке барған жоқ. Енді бала кезде әр нәрсені армандаған кезде бір ұшқындар деп ойлаймын енді. Сондықтан басқа салаға бір айтарлықтай қызығушылығым болған жоқ менің. Көзімді ашқалы бері осы айтысты танып, айтысты жаттап өскеннен кейін бірден осы айтысқа дейін қойып кеттім де. Басқа саланы ойлайтын деген мүмкіндік болған жоқ. Енді бұл айтып отырғанымыз кейде бір мамандық жанның қалауынан гөрі халықтың қажетіне қарай ұласып кететін кездер болады. Мысалы Қаныш Сәтбаевты алаштың арыстарын айтып отырсақ, тек өзінің мамандығы ғана емес, сол уақыттары қазаққа қоғамға қандай мамандықтар қажет еді, тіпті өзі шығып тұрған мамандықты тастап кетіп, басынан бастап басқа мамандықтарды игерген кездер болған. Енді қазір егемен еліміз тәуелсіз Қазақстанға да біздің кейбір тұстарға бір талантты жігіттер, талантты өз саласының білгір мамандары жетіспей жатады. Егер сондай бір осы халық тарапынан сондай бір мамандыққа қажеттілік туып қалса, сен басынан бір мамандықтарды немесе бір жолды қайтадан басынан бастауға дайын болар ма едің? Егер қабілетім жетіп тұрса, толыққанды бас тартпайтын едім. Себебі шын мәнінде қазір жақсы мұғалім бір жерде нашар дәрігер болып жүреді, жақсы сантехник бір жерде жаман инженер болып жүреді. Сондықтан ол баста мамандық таңдауда үлкен бір жауапкершілікпен қарау керек деп ойлаймын. Егер өзімнің қабілетім толыққанды жетіп тұрса, сол саланы игеріп кете алатынына көзім жетсе, мен баруға бас тартпас едім. Енді жауапкершілік дегеннен шығып жатыр. Жалпы енді мынау қазақ халқы үлкен Қазақстан, тәуелсіз Қазақстан үлкен биіктерге қол созып отқан мемлекет. Осы жерде бір қоғамдық жауапкершілік деген жақсы сөзді айтып қалдың. Қоғамдық жауапкершілік дегенді қалай түсінесің? Осы жақында ғана бір мекемеде болдым, мен қай мекеме екенін айтпай қояйын. Өздерінің алға қойған жоспарларына, яғни басшылығының алға қойып отқан жоспарларына қол астындағы қызметкерлер сенбей отырды. Яғни өз ара сөйлескен кезде осы қалай болады деп жиналыстан шыққан кезде бір-біріне күмәнмен қарап отырды. Енді сен басташы, әлеуметтік желіге сен жазып тұршы, халық қабылдап кетсе артынан біз қолдап кетеміз деген сияқты бір-біріне күмәнмен қарап отыр. Енді бұл шағын мекеменің өзінде бір жауапкершілік жоқ. Яғни сен жазсаң, халық қолдаса мен қосылып кетемін, ары қарай егер қолдамай жатса мен бас тартамын деген сияқты жұмыс істеп жатқан салалар көп та бізде. Бұның өз бір жауапкершіліксіз нәрсе деп ойлаймын. Ол мәселенің өзін жаңа жиналыста талқылау керек еді олар. Біз мына мәселеге көзіміз жетпей тұр, бұған сіздің қандай кепілдігіңіз бар деген сияқты. Енді бұның өз бір қазақтың бір менталитетінде бір жасықтық па, әлде бір басшының алдында бір құлдық санамен баруы ма, содан кейін туып жатқан мәселелер шығар. Енді шағын мекеменің өзінде осындай бір жауапкершіліксіз бір-біріне күмәнмен қарау болса, ол мемлекеттің дамуына үлкен кері әсерін тигізеді деп ойлаймын. Енді айтыста жүріп билік тізгінін ұстаған талай адамдарды осы барынша сынап, немесе сол жағымпаздығын болсын, басқа жағын болсын, жетеріне жеткізіп айтып жүрсің. Енді кім біледі, қазан аузы жоғары ғайыптан тайып, өзіңде бір билік қолыңа тиіп қалып жатса, өзгеріп кетпейтініңе, немесе сол кісілердей болып кетпейтініңе, немесе бір қандай да бір өзгеріске ұшырамайтыныңа сенімдісің ба? Енді халықтың бір ойында, егер айтыскер ақын осы бір қоғамның бір көлеңкелі тұстарын айтса, бұл мемлекеттің ұстанып отырған саясатына қарсы екен деген сияқты бір ұғымдар туады. Ал кейде бір мемлекеттің бір жетістігін жырлай қалсаң, бұл бір жағымпаз екен, я болмаса биліктің асыранды бір ақыны деген сияқты бір ойлар туып жатады. Негізі бұл өте теріс ұғым деп ойлаймын. Енді ақын адам болғаннан кейін жаңағыдай сынды да айтып, қоғамның жетістігін де жырлай білу керек. Ал егер шын мәнінде біз айтысқа ерте келгеннен кейін
кейбір нәрселерді бір байыпсыз, осы саяси мәселелерде көзіміз жеткен, көзіміз жетпеген ақпараттың барлығын қабылдай беріп айта берген тұстарымыз болды ғой. Осы арнайы қазайтыс деген сайтта мен осы бір айтып едім, сол кездегі бір пікірлерімнен өзім ұяламын деп. Өйткені енді толыспаған тұсымызда, тәжірибеміз азда, мынау жаңағы жолды пресейді, сары баспаның жазып жатқан нәрсесінің барлығын ақиқат деп қабылдап, ертесін соны өлеңге айналдырып айта бердік. Осы жердегі бір мәселе, енді бұл бізде ғана емес, бұған дейінгі үлкен ақындарда, мұқағалиларда, қасымдарда да өзінің жазған өлеңін жойып, түбегейлі жойып, немесе уақытша жойған кездер болған. Балғынбек ағамыздың да бір сұхбатында кезінде халыққа қол соқтырған өлеңдер қазір өзіне сан соқтырады деп, өзіңде осы тақлитте сұхбаттарыңды білеміз. Енді бір сұрақ, сізбен бізге ортақ сұрақ қой енді бұл. Кешегі бабаларымыз, жырауларымыз, аталарымыздың айтқан сөздері жылдан жылға жаңарып, жылдан жылға өзінің бір ақиқаты ашыла түсіп, біз білмеген қырлар, сырлар ашылып жатыр. Ал біздің уақытында шындық деп айтқан сөздеріміздің ғұмыры бір 3-4 жылдың көлемінде өзімізге ерсі көрініп, басқаша болып кетіп жатқан сипаттар бар. Бұның себебі неде? Біз сонда ұстанған, сүйенген тұғырымыздың әлсіздігі ме, әлде де болса бір тәжірибенің жетіспеушілігі ме, қалай ойлайсың? Енді кезінде жаңа алашордалықтардың айтатыны бар ғой, ел ұқпаса ұқпасын қамықпаймын, ел бүгіншіл менікі ертең үшін деп. Бізде осы ұстаным жоқ сияқты. Дәл қазір халыққа қол соқтырып жіберсем, дәл қазір осы жүлден алып қалсам деген сияқты, ертеңгі күні ол тарих қойнауында қалатын сөз, жаңағы жоғарыда жауапкершілік дегеннен шығады ғой. Сол бір азғантай бір бір сәттік ләззатқа бола кейбір нәрсені белден бас жіберетін тұстарымыз болады. Содан деп ойлаймын. Өзің бойыңда да болды, бұл жасыратын жоқ. Бойымда да болды. Енді мысалы бір жақында ғана бір жақсы мысалды оқыдым. Осы Еуропа елдерінде бір танымал Адель деген бір әнші бар екен. Енді мен ол әншінің шығармашылығымен таныс емеспін, бір ағамыз сөзінің мысалында келтіріп жатыр. Енді жаңа кісінің сахнаға шығатын адамның енді бір дене тұрпаты, бір әдемі, бір ыңғайлы болу керек қой. Ана кісінің дауысы әдемі де, бірақ сахнаға икемі жоқ. Яғни бір толысқан үлкен орта жастағы келіншек. Бірақ сол кісі бір үлкен залда шығармашылық кешін береді. Сол кезде ең бір операторлардың қиналған тұсы жаңағы кісіні толықтай камераға түсіру болды дейді да. Сол кезде стилистпен ақылдасып отырып, жаңағы кісіге бір қара көйлек кигізді дейді стилист. Яғни қара көйлек деген қызыл жасыл түс сияқты емес, бір адамның денесін барынша жасырып тұрады ғой. Сөйтіп әнді айтқан кезде оператор залдың бір әдемілігін, әннің сөзіне байланысты халықтың бір толқып отырған сәттерін беріп отырып, 2 сағат бойы жаңағы кісіні крупный планмен алмады дейді да. Бір жағынан шығармашылық кеш өтті, оны экраннан көрген әншінің өзі де риза, халық та оны байқамай қалды дейді да. Бұл деген оператордың шеберлігі дейді. Баспасөз құралдарының бір маман өзінің кәсіби маманы болып тұр ғой. Ақындарға да осы бір жаңағы әртүрлі ракурстан қараған сияқты операторлардың осы бір шеберлік керек сияқты деп ойлаймын. Шындық айтылмау керек емес, айтылу керек, бірақ жаңағы оператордың кәсібилігі сияқты жан жақ тұсынан көре білсе, халықты да жаңағы өзі нысанаға алып отырған сыналушы объектінде ренжітпей айта білсе, бұл ақынның шеберлігі деп ойлаймын. Өзі де өлтірмей, арбаны да сындырмай. Өзі де өлтірмей, арбаны да сындырмай айта білсе, бұл ақынның шеберлігі деп ойлаймын. Жандарбек, мынау ғылым сапарымен болсын, білім сапарымен, өнер сапарымен шетелдерде көп осы көп шығып тұратыныңды білеміз. Енді қазір көп сондай бір көзқарас бар ғой, бір асан қайғының айтпай кеткен жері ұйғыр бір батыста сияқты, немесе бір батыста мынадай, Қазақстанда мынадай деген сияқты бір әділетсіз салыстырулар бар. Баяғыда бір жалшы жігіт айтыпты, менің арманым сұлу қыз, енді сұлу қыздың арманын білу керек деп. Сол сияқты біз армандап отырған мемлекеттердің де бір арманы болуы мүмкін ғой, солардың бел ортасында жүрдің, көзіңмен көріп қайттың, жалпы батыстың ахуалы қалай, біз қай жерде келе жатырмыз, олар қай жерде бір жатыр, осы туралы ойымды білсек. Елбасымыз осы бір жиында бір жақсы сөз айтты. Мынау Америкада жаңағы Уолл-стритте жұмыс істейтін адамдар Нью-Йоркта тұрады. Олар жаңағы Нью-Йорктан таңертеңгі жұмысына таңға қарай самолетпен ұшып барып, кешке қайтып келеді деп. Осы батыстағы адамдардан осы бір шапшаңдықты, жұмысқа қабілеттілікті, және өз саласына бір құштарлықпен бір жұмыс істейтін бір адамдар сол жақта бір шоғырланған сияқты маған. Өйткені қай саласын алсаңыз да бір мақтануға тұрарлықтай. Ғылымның көзімен қарайды, кез келген салаға. Иә. Біз осы жаңа өзің айтқан Германияға барған кезде бір зауытты көрдік. Енді ол дәл қазір бір шарап шығаратын зауыт екен. Енді батыстың бір өзінің ұстанып отырған несі ғой.
Бірақ егер мемлекеттің басына алмағайып заман туса, сол завод әп сәтте қару-жарақ шығаратын заводқа айналып кетеді екен. Айналып кетеді, мүмкіндігі бар. Мүмкіндігі бар. Яғни бейбіт жағдайға, әртүрлі жағдайларға, әртүрлі жағдайға қабілетті дайын. Енді адамдардың сол бір шапшаңдығы, жұмысқа бір жауапкершілігі сол жақта өте бір бұл үйренетін тұстарымыз. Үйренетін тұстар, иә. Және де енді баршамызға мәлім, жаңағы Түркияның кәсіпкерлігін айтып жатамыз ғой, енді ол жақта жаңағы мысалы бір бауыры кәсіп ашса, соның кәсібінің дамып кетуіне туысы болса да ақшасын төлеп сол жерден бір тамақтанады дейді да. Енді бізде туысын мейрамханашы мүдделі ғой, соның бойы жүріп кетуіне, иә. Бізде енді ол бір туысың мейрамханашы барынша менікі емес деп жасыруға тырысады ғой, өйткені ертең қазақ енді ағайыншыл халық, туысы қарызға жаздырып кетеді. Әйтеуір сол жаңағы бір әзіл жүр ғой, қоянды қамыс өлтіреді, ерді намыс өлтіреді, эстонды таныс өлтіреді деп. Сол сияқты бізде осы салаға бір ол туысым ғой, маған беру керек не болса да деген сияқты бір біреуге артық болған бір міндет бар да. Мұхтар Шаханұлы ағамыз айтып жатыр ғой, батыстың цивилизациясын алдын деп канализациясына түсіп кеттіңдер деп. Енді осы жағы бір рухани азғында ол жақта басым, ол айтпаса да белгілі, оған санасы бар азамат міндетті түрде көз жетеді. Өйткені біз мысалы осы Еуропа елдерінде бір Германияда Дюссельдорф деген қалада болдық, бір 15 күндей сол жерде болған кезде көшеде бала ертіп жүрген бірақ әйелді көрдім. Баласын коляскаға салып жүр, оның өзі орамалды әйел болды. Қалған автобуста жаңа ит жетектеген, қол ұстасқан еркек бір-бірімен 15 күнде сол бір рет қана көрдім. Сол бала жетектеп бара жатқан ананы, оның өзі орамалды әйел болды. Басқа кезде мен бір баласын ойнатып жатқан, я болмаса баласына бір еміреніп еркелетіп жатқан бір ата-ананы көрген жоқпын. Енді байқасаңыз, бізде осы дерт бірте-бірте келе жатқан сияқты. Өйткені қазір балаға көңіл бөлу, ата-ананың бір жауапкершілігінен түсіп қалған сияқты. Осы былтыр ғана 2016 жылы енді ауыз айтып болмайтын бір азғындықтар болды ғой елімізде. Жаңа баласын терезе, мәшинің терезесіне лақтырып жіберіпті, үйтіпті, бүйтіпті, канализация тастап кетіпті деп. Сол кезде біз енді ақындар не істейміз, осы сахнадан ғана айтып қоямыз ба деп, осында Астанада Балғынбек ағамыз бастап шұғыл түрде төтенше жағдайда дейді ғой, енді Астананың барлық мектептерінен шұғыл кездесулер ұйымдастырдық та, бір 10-15 шақты мектепті араладық. Сол кезде осы Жамбыл атындағы мектепке барсақ, ол жақта бір жақсы үрдіс бар екен. Аналар жиналысы және әкелер жиналысы деген жиналыс бар екен да. Бізде ата-аналар жиналысы деп жалпы шақырады, оған біреу келеді, біреу келмейді. Бірақ жаңағы мектеп өзі бір жолға қойған екен да. Аналарға айтатын әңгіме басқа, әкелерге айтатын әңгіме басқа. Әкелерге айтатын әңгіме бөлек. Сол кезде жаңа мектептің басшылығы айтып отыр, мынау әкелер жағы кішкене салғырттау дейді да. Жиналысқа келмейді, я болмаса бір баласына байланысты бір сұрақтарды туындамайды дейді жиналыста. Бастысы сол жерде қатысып уақыт өткізіп қайтып кету дейді да. Ал оң немқұрайлық қой, немқұрайлық. Осы дерт енді қазақ қоғамын дендеп кетсе, бұл енді үлкен үлкен бір қасіретке алып барады деп ойлаймын. Өйткені мейлі қанша жерден дамыған ел болайық, экономикасы дамыған ел болайық, егер халық рухани азғындап кетсе, ол ешқандай бір жақсылыққа апармайды. Сені халық айтыскер ақын ретінде білгенмен жазба ақын ретінде толық танымайды десе де, қағаздың бетін қаралап кейде бір осындай жазба өлеңдерінің әр жерден шығып қалғанын көреміз. Олардың тіпті кейбірлері мысалы жас қызым жаңа толса да үшке жасың деп келетін, немесе осы Валентин күніне қатысты жазған өлеңдерің ауыздан ауызға, қолдан қолға тарап тіпті ролик болып халықтың көпшіліктің көкейінен шығып жатты. Бұл енді жазба поэзиямен де айналысам деген сөз бе, жоқ бесіктен енді шыққан қызға өлең арнап оның тіпті болашағын қазір қоғамды сынап отырудың өзі астарында бір сұрақ туады. Біз сондай бір қорқынышты қоғамда өмір сүріп жатырмыз ба, жоқ әлде осы сөздердің бір шабытты ұйқастары келіп қалды ма? Кімде талант болса, сол қоғамға жауапты дейді. Яғни қай саланың таланты болса да, қай саланың таланты болса да ол қоғамға жауапты. Оның үстінде енді ол қазақ халқына, қазақ халқының ақыны болып жүрген, қазақ өзі жай сөзден гөрі ақынның екі ауыз есті сөзін бірден қабылдайтын халық қой. Сондықтан ол қоғамға тіпті екі есе жауапты деп ойлаймын ақын адам. Сондықтан да көбінесе сұрақ қойып жатады, енді сендер осы айтысты айтасыңдар, айтасыңдар, іс жүзінде өздерің істейсіңдер ма деген сияқты бір сауалдар көп туындайды ғой. Сондықтан біздің қоғамда енді қызым саған айтамын деген өлеңнен гөрі мен ол қызды сүйіп қалдым, ол қыз маған қарамай кетті деген өлеңдер көп қой енді. Сондықтан да бір жағынан бұдан да асырып жазатын ақындар көп қой, соларға бір
жаңа бір форма болсын деген бір ниетте жазылды. Және бұл шын мәнінде бір әкенің бір қызының тағдырына бір алаңдау ретінде жазылған дүние. Өйткені қоғамымыз жаңа жоғарыда айтқандай осы тақырыпта ақсап тұр деп ойлаймын. Өйткені біздің көбінесе сынайтын тұстарымыздың барлығы бір жоғары бір лауазымды адамдарда, айналамыздағы өзіміздің жақындарымыздың тәрбиесіне, олардың бір ертеңгі болашағының қалыптасуына ықпалымыз өте аз болып жатқан сияқты да. Көркемдіктің талаптарына сай болмаса да, жаппай халықтың санасына икемделген өлең ғой. Әйтпесе поэзия ақындары да жазып жатыр түрлі тақырыптарда, бірақ оның негізгі сүйенетіні оның сыртқы формасы, ішкі өзегі емес, сыртқы формасына көп мән бергендіктен жаппай халыққа ол өлеңдер жұмбақтау күйінше қала береді. Сондықтан біз кәдімгі жаппай бүкіл халық қабылдай алатын өлеңдердің осы бағытта көп болғанын. Халықтың санасына толық жететін өлеңдерді ақындар, айтыс ақындары соны жазуға бейім деп ойлаймын. Руслан Нұрбайдың өлеңі бар. Аға деген үш әріпке жеттік ау, ақыл деген төрт әріпті айта алмайды дейді, немесе дала деген әке деген үш әріптен сезіндім, дала деген төрт әріптің кеңдігін дейді. Жаңағы әкенің ұлағаты бұл шынымен де ананың орны бір бөлек, бірақ отбасының негізгі егесі болғандықтан әкенің орны бір бөлек. Сенің әкеден сіңірген ұлағатыңды сол орта болып қалыптасқан, осындай ортадан пісіп қайнап шығып тұлға болып жетілуіңе отбасының тәрбиесі үлкен әсер етті деп ойлаймын. Мен Айтақын ағамыздың еңбегі бұл салада ересен. Айтақын да әке, Жандарбек те әке. Осы екеуінің ұқсастығы, айырмашылығы бар ма? Сен өзіңнің бойыңнан әкем маған мына қасиеттерді үйреткендей ғой, немесе мен осыдан жетілдіріп бала шағам үйретем деген бір екі ортада бір алтын көпір болып тұрсың ғой қазір. Біздің отбасыда негізі екі ер бала, ал менің дәл қазір мен өзім екі қызға әкемін. Сондықтан біздің жаңағы әкелік міндетімізде сәл айырмашылық бар. Қыз баққаннан қысырақ баққан оңай дейсің. Қыз баққаннан қысырақ баққан оңай. Өйткені ер балаға бір қамшымен үйретсең де үйретесің ғой енді. Ал қыз балаға ол нәрсені істей алмайсың, өйткені ортаға анасын делдалға жібересің деген сияқты. Сондықтан әкем бізді енді барынша осы жаңағы ер балаға сай қылып өсірді деп ойлаймын енді. Өйткені көпше майпаздап бір нәрсені бір еркелетіп отырып айтпайтын ешқашан. Осы нәрсе бізде өте аз болды. Өйткені сабағымыз нашар болса да, я болмаса басқа дүниеде істей алмасақ бірден осы қамшы кететін ғой. Өйткені әлі есімде бір күні бір жетінші сынымда бір айтыс болып, қазір енді сол кезде Ақши деген ауылдан шығып жүрді Болатбек. Сол Болатбек екеуміз айтысып, айтыс енді бір солғын өтті. Сосын ертесі күні оянған кезде сол қамшымен ояндым ғой мен жаңағы айтыстың нәтижесінен кейін. Сол кезде бұл енді айтыстан шығып тұр ау, бұл шаршап тұр ау, кейін бір асықпай жеткізіп аламын ғой деген нәрсе ондай жоқ болды бізде. Ал енді бізде қазір отбасымызда екі қыз, сондықтан бұл методиканы оларға қолдана алмайсың. Қыз баланы барынша еркелетіп отырып, жоғарыға шығарып отырып айту керек. Сондықтан бұл жерде ұқсастықтан гөрі айырмашылық көп деп ойлаймын. Бәлкім ер бала болса отбасымызда болашақта сол кезде бір әкемнен алған нәрселердің бойымнан бұрқ-бұрқ етіп шығып қалатын шығар. Бәрібір енді қанда бар нәрсені қасықпен түгі алмайсың дейді ғой. Сөз соңында Жандарбек, биыл енді еліміз үлкен оқиғаның алдында тұр. Экспо көрмесі бүкіл халықтың ағылып жан жақтан осы біздің қазақ халқының бір мәртебесін көрсететін бір үлкен дүбір. Осы дүбірге әр саланың мамандары өз шамасы шарқынша үлес қоспақшы. Айтыскер ақын ретінде немесе осы өнердің өкілі ретінде осы шараға өзің қаншалықты дайындық жүргізіп отырсың? Қандай дайындықтармен қарсы алғалы отырсың? Бір бауырымыз айтады, осы Астана қаласында бір таксиге отырып едім. Жаңа такси қызметкері, такси болып жүрген ағамыз айтты дейді. Өткенде осы экспо құрылыстың басы қасына барып қайттым дейді да. Қалай болып жатыр екен? Жігіттердің өзін ұяттамай ма? Қалай дайынбыз ба біз өзі деп барып дейді да. Былай қарасақ ол бір такси дейді. Дәл экспоның бір жоғары деңгейде өткеннен, я болмаса ұятты деңгейде өткеннен сол таксиге келіп кететін ештеңе жоқ дейді да жаңағы жігіт. Бірақ ол бір ұлттық деңгейде ойлап тұрғаннан кейін, ұлтжанды азамат болғаннан кейін ертең осы бір кісі келеді ау, ұят болмай ма деп құрылыстың басы қасында барып өз аяғымен, шын мәнінде осы кезге дейін өзінің аяғымен экспоның құрылысының басы қасына барған азаматтар мен білмеймін. Осы басқа салада жүрген өзім де барып көрген емеспін қалай болып жатыр деп. Әйтеуір аэропорттың тұсына өткен кезде көреміз, бірақ өзім барып көрмеппін. Шын мәнінде жаңағы әңгіме маған бір өте бір әсер етті. Барлығымыз осы бір іске жаңағы такси ағамыз сияқты бір елеңдей білсек, ең болмаса елеңдей білсек, бұл бір жоғары деңгейіне өтуіне бір тілектес болсақ, соған бір дұға қылсақ өзіміздің бір септігіміз тиер еді деп ойлаймын.
осы мәселенің жоғары деңгейде өтуіне әрқайсымыз өз саламыздан үлес қосамыз. Жұрт болып жұмылып, ұлт болып ұйысып, бір ортақ шаһар атқаратын үлкен міндетіміз деп ойлаймын. Үлкен міндетіміз деп ойлаймын, айта аламын. Жандарбек бауырым, біздің студиямызға келіп, арнайы сұхбат бергені үшін үлкен алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта да мәрелерде маңдайың жарқырап, шаршалаңдарды шаңға көміп жүре беруіңе тілектеспіз, шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Қадірлі көрермен, біздің бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.